Хабарым жалғастырамыз. Бұл жаңа өзенде шаңырақ, шұғыла, самал шағын ауданы 7 тұрғын үй күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Мемлекет қазынадан бөлінген қаражатты тұрғындар 7 жыл ішінде қайтарып беру керек. Дәл осындай күрделі жөндеуді қажет етіп тұрған жаңа өзенде 45 көпқабатты баспана бар екен. Шаңырақ шағынауданның 2-ші, 3-ші, Шығыла шағынауданның 7-ші, 25-ші, Самал шағынауданның 14, 15, 18-шілері жөндеуден өтуде. Тұрғындардың сұранысына сәйкес 5 көпқабатты үйге күрделі, қалған екеуіне ағымдағы жөндеу жүргізілген. Жертөледегі ауыз су, ыстық су, жылу құбырлары жаңартылып, қабырғалары сылап, сырланып ақталған. Үйдің төбесіне шатыр орнатылған. Мердігер мекеме атқарған жұмыстарына 2 жыл көлемінде кепілдік береді. Құрылыс жұмыстары 42 айында басталып, қазіргі таңда бір қатары бүтуге жақын, дейді мердігер мекеме жұмысшысы. Осы бірдің екісі, бірдің үші, екінің жетісі жұмыстар бітіп қалды. Бір апта жұмыс. Бір аптадан олар да бітеді. Бетондар қалып тұр. Және де соның айналарын жамау, сосын сондай жұмыстар қалып тұр кішігірім. Мына дом тек бетонына не қылып, соны сұрап бетонын құйып жатырмыз. Сосын крышасы бар бұл домның. Крышасын жауып бердік. Осы бірдің екісі, бірдің үші толықтай ремонт жүргізіліп жатыр. 2022 жылы 22 көпқабатты үйді жөндеуге республикалық бюджеттен 1,4 миллиард теңге қаржы қарастырылған. Бір үйдің күрделі жөндеуіне шамамен 60-62 миллион теңге қаражат кетеді, дейді тұрғын үй инспекциясы бөлімінің басшысы. Игерілген қаражатты әр пәтер иесі шаршы метріне қарай 7 жылға дейін ай сайын коммуналдық төлеммен қосып өтейтін болады. Ал табысы аз отбасылар тұрғын үй көмегі бағдарламасы арқылы жеңілдік алуға мүмкіндіктері бар. 2022-де 7 үйге келісім алып, ремонт жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Соның ішінде мысалы 2-нің 7-сі деген дом бар. Шығыла шағынауданы 7-ші үй. Ол тұрғындар өздерінің қаражатын, ондай көп қаражатын бөлмеусінің амалы есебінен тек жертөленің кәріс құбырларын, салқын су құбырларын, атап рейне құбырларын және жоғары крышаны жақсарту жұмыстарын ғана жасағанбыз. Бұл жер 25 миллион теңге қаражат шықты. Одан бір 2 мың теңге мен 5 мың теңге аралығында қаражатын төлеп отыр тұрғындардың өздері. Әлі келісімдерін бере қойған жоқ. Алайда тұрғындарымыз жаңағыдай ағымдағы жөндеу жұмыстарын жасап алуға да өздерінің құқығы болады. Сол нәрсені түсіндіріп өткім келеді. Егер жертөлесінде құбырларын ауыстырып алғысы келсе, жоғары 5-ші этаждан су кетіп тұрса, крышасын полын шаптырып алуға, немесе сыртқы келбетін әрлеп алуға, жұмыстарын жасап алуға, өздерінің таңдауы бойынша күрделі жөндеу жұмыстарын жасау құқығы бар. Қазіргі таңда аталған құрылыс жұмыстарын 2 мердігер мекеме атқарып жатыр. Айта кетсек, күрделі жөндеу жасалуы тиіс тозығы жеткен тағы 15 көпқабатты үй бар. Бұл бағыт бойынша тұрғындарға түсіндірме жұмыстары алдағы уақытта жүйелі жалғаса бермек. Әсел Алдашева, Бақытжан Ахметұлы, Дидар.